Армысыздар ағайын. Мен осы бес ауылға келдім. Кеше таңғы 5-те шығып кеттік. Кеше келдік. Бір эфир жасадық, естідіңіздер. Қазір осы бес ауылдың ішіндегі туған ауылын бірлестік, сол жердемін. Енді бұл мен ең бірінші жаңағы кейбіреуі тез өткізіп жібергенді қалап тұрады ғой. Сондықтан тоқетерін айтайын. Ағайындар, сенбей отырған адамдар бар ғой. Сенбей отыр. Олар әдейі сенбей отыр, әлде халықты шатастырып отыр. Сондықтан блогерлерге айтайын, елді аузына қаратып жүрген өзінің аудиториясы бар. Осы елімнің тағдыры не болады деп, болмаса мына бес ауылдың мәселесінде ақиқатын білемін деген адамдар болса, мына осы айдың келесі сенбі, осы алдағы сенбі 23 күні, осы айдың 23 күні ағайындар, осы бес ауылға келіңіздер. Блогерлер шақырам. Елге жаңағыдай жанашып жүрген осы бес ауылдың ақиқатын білем деген адамдар болса келіңіздер. Келіңіздер осы ауылдарға. Адвокатты алып шығамыз сіздерге. Құжаттардың бәрін көздеріңізге көрсетеді адвокат, түсіндіреді, айтады. Ол кісі де осы бес ауылдың адамы екен. Мен оны енді біліп жатырмын. Мына Светлыйдікі екен ол кісі. Осы уақытқа дейін ақша алмай жұмыс істеді ол кісі. Әйтпесе 8 миллион теңге ақша сұраған еді. Қайта бұл да бір үлкен көмек болған екен ауылдың адамдарына. Енді ол кісіні де өтінеміз, ол кісіден де сұраймыз. Жаңағыдай сіздерге түсіндіріп айтып береді барлығын. Бұл жерде кеше маған пост жазыпты ғой, ана Медет Арыстан екеуің менің кемшілігімді теріп әкеліп, жаңағыдай Медетпен қатарластырып қоя салып дауды қойыңдар деп айтып отырған жаңағы Төртуыл Шоқан деген кісі. Ал Төртуыл Шоқан мырза, енді сіз әрине алыстасыз. Мен ойымша сіз осы Астанадасыз, Алматыдасыз ғой деймін. Бірақ мүмкін болса келіңіздер, Көкшетаудан бері қарай біз көтереміз өзіміз. Осы бес ауылдың адамдары, жолдарыңызды көтереміз. Сол күнгі бір күнгі тамақтарыңызды көтереміз, және бір күнгі және Көкшетаудан алып келеміз көлікпен, қайтадан апарып тастаймыз сіздерді. Осылай сіздерді жаңағыдай көтеріп осы ауылға әкелейік деп отырмыз. Бүкіл мына Қазақстан халқын қазір алдап, осындай бір аярлықпен, осы бір енді ол деген не деген аярлық енді. Адам желкенеді тіпті. Ұялмай қызармай, тағы да шығып, тағы да біреулерді алдап, мен анау Рәш апайға айтайын сосын. Рәш апай, Астанадансыз ғой. Мен сізді жаңағыдай тек қана осы блогер ретінде, жаңағыдай елге жаны ашитын адам ретінде сыртыңыздан білем. Мүмкін көргенде шығармын, енді кешіріңіз, бірақ мен сол есінде қалмапты. Бірақ та әйтеуір сізде осы елеңдеп, жанашырлықпен дабыл қаққан адамның бірісіз. Енді сізге де жалған ақпараттар беріп отыр. Келіңіз, адвокат болады ол жерде. Осы елдегі адвокат. Документтер, ол өтірік емес. Құжат оның барлығы. Заң, жоғарғы соттың шешімі бар. Мына жерде не болып жатты? Және бұлар оны мынау артында адамдар тұр деп осындай өтірік жалған ақпараттар таратып, мінекей, адастырып отыр халықты. Келіңіздер ағайын. Сіздер келіп көріңіздер, және соны халыққа ақиқатын айтып, төрелігін айтыңыздар. Халыққа жеткізіңіздер сол шындықтарыңыз содан кейін. Осы жерде екі ойлы болып жүрген адамдар болса, келіңіздер мінекей. Алдағы сенбі күні 23-і осы қыркүйек айының Көкшетаудан күтіп аламыз. Осы бес ауылды аралатамыз. Бүкіл жағдайдың бәрін көрсетеміз. Және тамақтандырамыз сіздерді, бір күн қайтадан апарып тастаймыз. Осы бес ауылдың адамдары көтереді сіздерді. Осы беткі ұстар азаматтар. Сосын адвокат бар біздің. Адвокатта жаңағыдай сіздерге құжаттарды көздеріңіздің алдыңызда жайып тастап, түсіндіріп, айтып, барлығын ап-ашық көрсетеді сіздерге, ағайындар. Осындай жағдай. Баршаңызға айтарым, хабарласыңыздар маған. Менің телефон нөмірім 8705 210 877 393 2501. 777 393 2501 менің телефон номерім. Болмаса былайда танисыздар мені. Көп адамдар таниды ғой былайда. Өзіме хабарласыңыздар. Телеграмға шығыңыздар, WhatsAppқа шығыңыздар. Және 23 күні сіздерді Көкшетаудан күтіп аламыз.